Әсем ән тыңдап алып, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Қайырлы таң, Ақтөбе ақпараттық сәзді бағдарламасы тікелей эфирде. Дәл осы тұста қонақжай студиямызға жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше танысып болыңыздар. Жақында Өзбекстан елінің Самарқанд қаласында өткен менталды арифметика бойынша Азия чемпионатының жеңімпаздары бүгін студиямызда қонақта. Руслан Фришат және Балтабай Ақберен. Ал мұғалімі Самал Кемелбайқызы. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Таң көңіл-күй қалай? Жақсы. Ең алдымен жетістіктеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Ұзағынан болғай. Енді Самал ханым, осы бір байқауға өзіңіз толықтай айтып өтсеңіз, қалай болды, қандай бақытта болды, көрермендерімізге де түсінікті болсын. Байқау жалпы менталды арифметика курсы бойынша жүрді. Бұл математика, яғни оқушылар есепті тез уақытта өзінің жүйрік шапшаң екенімен ойлы қиларын дамыту арқылы тез уақытта шығарып үлгереді. Жарыс жалпы Өзбекстан елінде болды. Өзбекстанға түрлі елдерден неше түрлі жаңағы командалар қатысты. Сол 350 оқушының арасынан біздің оқушыларымыз жеңіспен оралып келді. Негізінде осы тұста көрермендеріңізге де түсінікті болу үшін толығырақ ашып қарайықшы, жалпы менталды арифметиканың балаға қаншалықты пайдасы бар? Менталды арифметиканың пайдасы өте көп. Өткені 4 жастан 14 жасқа дейінгі балалардың жас аралығын қамтиды. Бұл менталды арифметика баланың жаңа зияткерлік ойын дамытады, ұшқырлық, дәлділік, жылдамдылық дейміз, сосын есе сақтау қабілеттерін мықты дамытады. Көз алдындағы немесе құлақпен есту қабілеттер дамиды. Бұл сонда, яғни, тікелей сандармен жұмыс жасайды. Сандармен жұмыс жасайды, иә. Бізде енді мынадай нәрсе бар ғой. Бастауыш сыныптарда көбінесе көбейту кестелерін емес, қосу алуға жұмыс жасайды. Одан кейін 5-ші сыныптан кейін барып көбейту кестелерімен жұмыс жасайды. Ал бұл менталды арифметикада бар ма? Соның барлығын жас ерекшелігіне енді қарамай жұмыс жасай беру. Жас ерекшелігіне қарамай жұмыс жасай беру бар. Өйткені 4 жастан бастап басталғандықтан, сол 4 жасында қосу алу амалдарын орындайды да, ары қарай 5-6 жасынан бастап, егер де қабылдауы өте мықты бала болатын болса, көбейту бөлу амалдарын орындап кетеді. Одан ары қарай деңгей бойынша бөлшек және процент түбірасы деген есептері бар. Керемет. Жалпы енді осы менталды арифметика сабағын беріп жүргеніңізге, өзіңіздің енді тәжірибеңізге қанша жыл болды? Менің жалпы мұғалімдік тәжірибеме 19 жыл болды. Менталды арифметика бойынша 2013-тен бастап беріп келе жатырмын. Керемет. Неше жастан бастап қабылдайсыздар? Неше жастан бастап барған дұрыс? Ерте жастан бастап келген дұрыс негізі. 4 жастан бастап бала ол әлі жаңа қаламды ұстай алмайды, санды білмейді. Сол ерте жастан бастап біз сан мен қаламды таңытып, жаздырып отырамыз да, ары қарай есепке көшеміз. Жаныңыздағы оқушыларға тоқтала өтіңізші. Жанында оқушылар, Балтабай Ақберен, 5-ші сыныптың оқушысы, менталды арифметикаға 4-ші класынан бастап келді. Қазір қызығушылығы өте жоғары. Түрлі олимпиадаларда, жарыстарда орын алып жүр. Бағын сынап, кеше Өзбекстан қаласына барып 2-ші орын алып келді. Келесі оқушымыз Руслан Фришат, 3 ай болды қатысқанына. 3 айдың ішінде Фришат қазір 2-ші сыныптың оқушысы. 4-тің балы, 5-тің балы сандарды тез уақытта шығаралады. Жетістіктері өте көп. Ендеше оқушыларымызды да сұхбатқа тартайық, иә? Ришат, қалай болды байқау? Бірінші рет өзіңе мәселе, қорқыныш болмады ма? Жоқ, ешқандай қорқыныш болған жоқ. Нешедесің, Ришат? Мен қазір 8-демін. Қандай тапсырмалар болды байқауда? Байқауда 3-тің балы 3 қатар болды. Тез шығардың ба? Тез шығардым. Қай жақ мақтырақ болды? Россия мақтырақ болды. Абсолют деген ең мақты жарыстан Россия алды. Ресей мемлекет жетіске. Ақберен, қалай болды байқау? Сенің қарсыластарың қалай болды? Қарсыластар өте жақсы дайындалып келген. Олар өте тез скорсыққа барды. Және мен жарыстарды мен құбылжып тұрым. Кішкене қорқышты болды жарыста.
Енді осында жай ғана сұхбат құрғанымыз болмас, е? Қазір біздің қолымызда, бізге енді көрермендерімізге жақынырақ көрсетсек болады, балалар көрмей қойсын. Өйткені қазір мына қолымызда тұрған есептерді біз балаларға жасырып көрейік. Олар енді қаншалықты шапшаң екендігін қазір енді байқайтын боламыз. Ең бірінші енді менің қолымдағы есептер бұл Ришатқа арналған екен. Мен бірінші бастайын, е, әріптес. Ришат, енді тыңдай, е? 8338 азайтылған 3511 қосылған 3073. 79. Мәссаған. Дұрыс қой. Керемет, иә. Тағы да бір рет. 6614 қосылған 5833 азайтылған 7893. 4564. Керемет. Мәссаған. Ергездегі үшке дейін дейді ғой. Үшіншісінде көрейін, иә. 6091 қосылған 6695 қосылған 3767. 16553. Мәссаған. Өте, өте дұрыс орында тауып жатыр. Тағы да бір рет көрім келіп. Шыны керек, өте ағаты таң қалып отырмын. 8 жасар баланың осында есептерді шығару әрине. Соңғысы болсын, Ришат, иә. 1811 қосылған 6175 қосылған 6638. 14624. Түф, шүргін, керемет. Әртезім, төрт есепті көрсетті, төртеуінде орын тапты. Енді Ақберенге де бет бұрамыз ба? Бұда Ақберенде енді екі таңбалы. Екі таңбалы. Жаңа көрермендеріміз көру өтті ғой, енді осында бір есептерді. Ал көрейік. Ақберен дайын отыр. 98, алу 66. Алу 20, қосу 31, қосу 43. Түсініш? 11, қосу 14, алу 11, қосу 82. 96. 69, алу 16, қосу 44, алу 13. 84. Бәрекелді, өте орындайын, соңғысын көрейін. Дауысында қаттырақ шығарсың. 90, алу 80, қосу 88, алу 65. 33. 33, бәрекелді, тамаша енді барлығын орында тауып отыр. Самал ханым, енді оқушыларыңыз өте бір ергезек шапшаң екен. Енді сұхбатымызды аяқтағымыз келмей отыр, дегенмен де енді бізде де уақыт тығыз. Осында соңғы сауал болсын. Алдағы жоспар қандай? Әлде тағы да бір оқушыларды қабылдап үйрету ойда бар ма? Иә, алда бізде үлкен жоспарымыз бар. Маусым айының соңында бізде Қырғызстан еліне тағы да жарысқа барамыз. Сол кезде оқушыларды барлығын мықтылап дайындап, жеңіспен оралғымыз келеді. Одан кейін шілде айында бізде Арабский Эмират дейді, Дубай қаласында тағы да Орта-Азиялық жарыстарымыз бар. Тамаша, тек қана алда уақытта сәттілік тілейміз. Бұдан бөлек оқушыларыңыз үлкен жетістіктерге жете берге, шапшаң есепте шығаратын мақтанар шәкірттеріңіз көп болғай. Бұл көрермен, біз бағдарламамыз әрмен қарай жалғастырамыз.